Достар, бәріңе сәлем. Бүгін мендегі подкастта қонағым ерекше жан. Келесі болатын әндерді тыңдап көріңіздерші. Үйлендің алайда, үй болу оңай ма? Көлденең көзінде, білім ауа байла. Жаныма жақын досым, әр сәтің жарқын болсын. Мен сенің тілекшіңмін. Басыңа бақыт қонсын. Көрмесем де, сен ойлаймын. Келмесең де, сен ойлаймын. Келеріне, сен бізім де, сен ойлаймын. Алай қарасам да сені көремін. Бұлай қарасам да сені көремін. Сөзін жазған ақын ерекше жан, әлем халықтары жазушылар одағының мүшесі Сағыныш Оразайқызы осындай куәлігі бар екен, және де осындай энциклопедияға енген екен. Бірге толығырақ таныса отырайық. Сағыныш, сәлем. Сәлем. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша, керемет. Толығырақ танысайық ендеше. Сіздің мен білуімше хромтолық емессіз. Қайдан боласыз, кімсіз, отбасыңыз, жалпы өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Мен 1993 жылы Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданы, Ақсу деген бір шағын ғана ауыл бар. Сол ауылда туып өстім, сол ауылда білім алдым, оқыдым. Туған жерім Ақсу ауылы. Ал жалпы Хромтау қаласында, Хромтау қаласының тұрғыны болғаныма 10 жыл болды. Осы Хромтау қаласына 10 жыл бұрын тұрмысқа шықтым. Сондықтан қазіргі уақытта өзімнің тұрғылықты жерім, мекенім Хромтау қаласы. Короче, местное. Иә, солай айтуға болады. Күшті, керемет. Яғни Батыс Қазақстанның қызы ғой, былай қарағанда. Өзіңіздің менталитет. Жаңа ақын деп отырмыз. Ақындыққа қалай келдіңіз? Ақын деген ақын болу үшін жалпы не істеу керек? Тіркелу керек па? Ол мамандыққа оқу керек па? Жоқ, ақын болу үшін ол ешқандай одан ақындықты жалпы ешкімнен үйренбейсің да, оған ешқандай оқу да жоқ. Ол адамның бойына біткен тума талант, алланың берген қабілеті деп білемін, дарыны деп білемін. Мен жалпы 10 жасымнан бастап өлең жазамын, мектеп кезінен бастап. Ең алғашқы 10 жасымнан бастап өлең жазып, жалпы кішкентай кезімнен бастап өзім шығармашылыққа жақынмын. Бала кезімде өте кітапты жақсы көрдім, кітапты өте көп оқыдым. Соның барлығының жемісі деп білемін осының барлығы. Қандай кітаптар оқыдыңыз? Мен бала кезімде мысалы Мұқағали Мақатаев, Фариза Оңғарсынова, Абай Құнанбаев. 10 жастасыз сол кезде? Иә, 10 жасымнан бастап мен жалпы кітапқа, журналдарға өте қызығушылығым өте зор болды бала кезімнен. Күшті. Мектеп кезде мәнерлеп оқу деген сайыстарға қатысқан шығарсыз? Қатыстым, я мәнерлеп оқуға қатыстым. Жалпы мектеп кезінен шығармаларым республикалық Ұлан газетіне жарияланып тұрды сол кезде, балалар газеті. Ақтөбе газеті, облыстық, аудандық газет. Мектеп кезінде де мысалы Алаулы өңір айшықтары деген кітапқа мектеп кезінен оқушылары өлеңдерім жарық көрді. Шығармашылық пен жалпы бала кезімнен жақын шығармашылыққа. Күшті, күшті. Керемет. Ал жалпы өзіңіздің мамандығыңыз қандай? Мен негізгі мамандығым Байшевте оқығанмын. Іс қағаздарын жүргізу және мұрағаттану деген мамандығы бойынша қызыл дипломмен бітіргенмін оқуды. Бірақ мамандығым бойынша жұмыс жасамаймын. Жұмыс жасаған да жоқсыз, иә? Жұмыс жасадым, бірақ қазіргі уақытта жұмыс жасамаймын. Түсінікті. Керемет. Жаңағы мамандыққа қазіргі кезде оралғыңыз келмей ма? Мысалы, қанша жыл өтіп кетті мысалға? Жоқ. Дело производитель ғой, иә? Жоқ, мен ол мамандыққа оралғым келмейді. Өйткені ол менің өзімнің жүрегіммен қалап таңдап түскен мамандығым емес. Ал бұл мамандыққа қалай түсіп қалдыңыз? Неге бір журналистикаға, бір сол жағына қарай? Жалпы мен өзім бала кезімнен, мектеп кезімде енді шығарма жазамыз ғой. Мен өскенде кім боламын деген тақырыпта. Сол кезде терезеге қарап, арманда отырып жазатынмын. Қиялда отырып жазатынмын. Мен ертең сен өскен соң мен журналист боламын. Деп сондай бір үлкен арман мақсатым болды, журналист боламын деген. Мектепті бітірдім, ОБТ-дан жоғары бал жинадым, бірақ өкінішке орай өзімнің қалған оқуыма түсе алмадым. Мен сол кезде жағдайларға байланысты болды. Иә, иә.
сондықтан енді бір оқу оқу міндетті түрде бір оқу оқи түсу салайын деген иә түсу керек болды да ешнәрсе ойланбастан бардым да тапсыра салдым түстім оқуды жақсы оқыдым бірақ іс қағаздар қағаздан қашып кетпедіңіз ғой бірақ сонда да иә сол қағаздан сол түбі айналып келгенде барлық қағазға келді негізі еңбек жолыңызды айтып берсеңіз ақындықты жаңа 10 жастан бастадыңыз одан кейін енді ол мектептің арасында ғой мектептік жас болғасын әрмен қарай тапсырыстарды қабылдау бір серьезный бір нелерге қалай өттіңіз бірінші тапсырысты қашан қабылдадыңыз я болмаса мен мектеп бітіргеннен кейін жаңағы колледжде оқыған кезде де ол жақта да шығармашылықпен айналыстым ал енді жалпы үлкен көлемде осындай тапсырысқа алу ол 2018 жылдан басталды жалпы мен өзімді айта аламын мен шығармашылығым әлеуметтік желі арқылы таныс болды деп айта аламын 2018 жылы инстаграм парақшасын аштым сол кезден бастап оқырмандарым жиналып яғни өзіңіз өлең жазасыз ол солды жаңа пост қылып инстаграмға саласыз сол арқылы адамдарды жинап алады оқырмандарыңыз иә өзімнің шығармаларымды инстаграмға үздіксіз жариялап қойдым сол кездері сол 2018 жылдан басталды жалпы үлкен халыққа кеңінен шығармашылығым 2018 жылдан басталды және де айта кетерлігі сағыныштың айгүл иманбаеваға үйлендің әй бала әні марал анарбектің ауылы мұхтар ханзадаға сені ойлаймын және тағы басқа осындай әндерді мына жерде көріп отырмын мақпал жүнісова апайымызға да түнгі сағыныш деген өлеңдерін барлығын жазыпсыз сөзін жазыпсыз өлеңдерін осы әншілер сізге қалай шықты қалай тапты жалпы осы өнер сахнасында жүрген аға апаларымызға әндерін сөз жаздым енді дәл қазір уақытта кеңінен танылып жүрген ол жазира байырбекованың орындауында не жақсы деген әндеріме оны қазір көпшілік жақсы қабылдады және де оне абай бегейдің орындауында заман ай әні мақпал жүнісова апайымыздың орындауында түнгі сағыныш оның барлығы енді бұл жерде тағы да айтсам сол әлеуметтік желі арқылы ғой барлығы инстаграм парақша арқылы сазгер ағалар сазгер апалармен таныс болдым солар арқылы осы шығармашылығым шығармаларым қазақ әншілердің орындауында шырқалып жүр керемет өте күшті хромтауда отырған осындай ақынымыздың бары бізге сондай мақтаныш мен үшін мысалға ол мақтаныш мен ең алғаш сіз туралы біле бастаған кезде мен кәдімгідей өте қуандым шын айтамын себебі осындай таланттар бізде бар деп кәдімгідей толықтай айтуға болады да керемет жалпы осы әншілермен жеке өмірде былай танысып көрдіңіз ба әлде сіз бүйтіп жазып бересіз да ватсапқа текстін жіберіп сөйтіп не істейсіз ба қалай осы процесс қалай болады сіздерде енді көбінесе қазір енді дамыған заман қазір көбінесе онлайн ғой барлығы ватсаптан жалпы өмірде өзім әділ исламхан мен дана махамбаева деген әділ дана деген қазақ эстрадасында әдемі жұп бар жалпы сол кісілермен кездестім ақтөбе қаласына келген кезде шақыртты мені өнер орталығына барып кездестік қобалжыдыңыз ба сол кезде енді қобалжып бардым иә бірақ ол кісілерді көргеннен кейін қобалжуым бірден басылды өйткені ол қазір жұлдыз әнші деп айтқанмен оның барлығы өзіміз сияқты адамдар ғой былай қарасаң қарапайым адам баласы сондықтан ондай аса қатты қобалжу болған жоқ күшті ең алғашқы қай әншіге жаздыңыз есіңізде ма есімде ең бірінші ең алғашқы ол данияр сағынтаев деген ағамыз бар сол ағайдың әні тұсаукесер дана махамбаеваның орындауында ең бірінші жазған туындым сол тұсаукесер әні күшті күшті өте күшті мен білуімше сіз жақында марапатталдыңыз сол туралы айтып кетсеңіз қандай марапат оны кім ұйымдастырды жалпы ол жаққа қалай сіз танылдыңыз қалай ол мүшеге кірдіңіз мысалы жаңағы халық жазушылар одағының мүшесі деп жатырмын ғой сол туралы айтып беріңізші иә мен осы әлем халықтар жазушылар одағының мүшелігіне өттім ол негізгі оның президенті гүлхан айтақынқызы деген өзім біздің ақтөбе облысы бойынша сол батыс өңірі бойынша жарқынай деген апайымыз бар сол апайдың жалпы қолдауымен сол апайдың жетелеуімен осы одаққа мүшелікке өттім ол жақта қанша адам бар жалпы ол жақта шамамен шамамен
ол жақта жалғыз Қазақстан емес қой, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан сияқты басқа осы өзіміз бауырлас халықтардың барлығы ақындар топтасқан әлем халықтары деп айтылып тұрғандықтан. Сондықтан ол жақта енді шамамен 500 адам бар шығар. Кәрімге бір адам. Ал Қазақстаннан ше? Қазақстаннан 300 адам болады. Ол үлкен көлемде өткізілді. Күшті, күшті. Батыс Қазақстаннан жалғызсыз ба? Жоқ, жалғыз мен емес. Тағы да бар ақындарымыз, қаламдастарымыз өзіміз. Қырымтадан жалғызсыз? Қырымтадан мен, иә. Күшті, керемет. Мен кәдімгі мақтанып тұрмын, қуанып тұрмын. Күшті. Ал жаңағы ақын, иә? Ақын болу үшін мысалға мен қызығамын өлеңдерді оқығанда, мәнерлеп жаңағы бір сөзі бір күшті, керемет болса, кәдімгі бойымды баурап алады. Мен өзім сондайға қызығамын. Ал ақындарда бойында қандай қасиеттер болу керек? Ең алдымен. Енді ең бірінші ол адам бойындағы адалдық деп есептеймін. Өйткені өнерге, өлеңге деген адам бойында адалдық болмаса, одағы шыққан туынды ол жүректен жүрекке жетпейді деп ойлаймын. Сондықтан не нәрсені болса да, мысалы адалдықпен, адал ниетпен, адал жүрекпен жазу керек. Өлең жазған кездегі процесс қалай жүреді? Жалпы шабытқа қарап па, әлде бір ойларға түсіп па, қалай өлең жазылады? Жалпы сол процесті айтып беріңізші. Енді әрине ақын болған соң өлең жазу үшін міндетті түрде шабыт керек. Шабытты енді табиғаттан, мысалы далада керемет жаңбыр жауып тұрған кезде, мысалы ерекше бір ғажап, иә, ғажап бір сезімде оянып болған ғой. Иә, сол жаңбырдың астына шығып кеткім келіп тұрады ғой үйден деген, мысалы. Иісіне өзіне, мысалы. Ол сол табиғаттан аламыз шабытты. Баланың күлкісінен, кез келген бір әдемі эмоциялардан, моменттерден, да? Әрине, әрине шабытты әзіп керек деген нәрседен алуға болады. Жалпы бірақ мен көбінесе осы өлеңді мендегі шабыт таңата оянады. Көбінесе өлеңді таңата жазамын. Күшті. Менде таңертең ешқандай шабыт болмайды. Менде көбінесе шабыт кешкісін келеді, неге екенін білмеймін. Менде ме адамның несі солай ау деймін, әркімдікі әртүрлі деген сияқты. Бойыңыздағы ақындықты сіз айтып отырсыз, 10 жасымнан бастадым. Жалпы оны кім байқады осы қасиетіңізді? Енді ол кезде енді кішкентай ғана аядай ауылда өстік қой. Ол кезде баламыз бәріміз ана үйдің қасында бір темір қоршау болады. Сол темір қоршау әлесінде 4 жыл, 1 жыл өлең жазып соған деген бормен үлкен жазып қойған. Сонда үйші астына жазып қойған ғой, авторы Сағыныш деп. Соны өткен кеткен, өткен адам қарайды, былай өткен адам қарайды. Мен Сағыныш өлеңді. Реклама деген сол жерден басталған. Сондай сол. Ең бірінші постым сол болды десек. Иә, 10 жасымда бірақ сол жазып қойып, өзім астына белгілеп қойдым ғой, автор деп өзімді. Енді сол кезде үйдегілер байқалды ма? Үйдегілер байқады, мектептегі өзіміздің сол кездегі достар айта кетейін, еңбектері зор. Ауылдағы мектепте мұғалімдерім Мирия апайым бар, Света апайым бар. Жалпы сол кісілердің қолдауымен, жетелеуімен енді осындай дәрежеге жеттік деп ойлаймын. Күшті. Сол кісілер еңбек етті. Жалпы сіз қазір отбасы құрған жансыз ғой енді. Балаларыңыз өсіп келе жатыр, керемет мысалға. Сол балалардың бойында ақындықты қалай байқауға болады? Мүмкін оларда да бар шығар. Сіз байқар алар ма едіңіз? Енді балаларым, екі балам бар, жолдасым бар. Есімі Төремұрат, жолдасымын. Осы жерде сәлем жолдап қояйықшы. Жаңа екі балам, бір қызым, енді үлкен қызым 6-да, кішкентайым 1-де. Сондықтан енді 6 жаста ол ақындық қабілет байқала қояды деп ойламаймын енді. Әлі кішкентай ғой, мектепке де барған жоқ, әлі 1 сыныпқа да. Сондықтан егер өсе келе бойынан ақындық қабілет байқалып жатса, оны әрі қарай дамытуға барынша жұмыс жасаймын. Керемет. Менің білуімше, сіздің бір посттарыңыздан оқып қалдым. Толық емес, әрине, уақыттың тапшылығы болғасын. Толық оқымадым, бірақ сіз Хромтауға арнап өлең жазған екенсіз. Соны өзіңіздің аузыңыздан естісек, рұқсат па? Рұқсат, әрине, мен бірақ өлең жатқа білмеймін. Сондықтан оқып берейін. Күшті. Хромтауға жаздым, өйткені Хромтау маған өте ыстық. Шығармашылығым шыңдалды Хромтау қаласында. Осы биылғы өлең ба бұл? Осы жақын өлең, иә. Жақында. Биылғы өлең. Соңғы шыққан өлеңіз осы деп айтуға болады, иә? Иә, күшті. Хромтау. Мен қалайша өзіммен мақтанбаймын. Хромтауым, ажарлым, ақмандайлым. Бақытымды өзінде жолықтырып, көңілімнен сейілді мақтадаймын.
өтеген кереметтің жырлап бәрін. Ұнатам құрымтаудың нұрлақтанын, тамаша болмысына ғашық болып, саябақ бақтарынды сұрақтардым. Өзіңнен бастау алды бақпен бағам, силадың өмір нұрға толымаған, астарында бітпейтін байлық жатыр құрымтау құттарған мұны қалам. Тәңірім төгіп жерге шарапатын, құром мен құрымтаудың танидатын, еселіп ел ырысының жатыр міне өркен жайып қас құрым комбинатым. Құлпырып гүлдей көркем жарқын ғалам, қашанда биік екен арқын маған, сен дегенде кетеді ау шалқып сезім жастарға, жастарға жол сілтеген бақыт қалам. Өзіңе арнап міне жазды мүлен, жырымды құрметіме тапшы демен, өсе бер, өркендей бер қырымтауым, мен сені өз баламдай жақсы көрем. Күшті, күшті. Осы жерде шапалақ. Әдемі, әдемі. Әмин. Көрке берсін, қаламыз. Жалпы біз білмейтін тағы қандай өнерлеріңіз бар бойыңызда? Енді мен... Билейсіз, мүмкін бір әдемі тамақ дайындайсыз. Жалпы мен білуімше, шығармашылық адам ол өте жан жақты. Кез келген нәрсені әдемі істейді, өзім солай ойлаймын, білмеймін, өзім солай көрмеймін. Емей, жалпы сурет салған жақсы көрем. Әнеке, әдемі, айтсын ғой. Күшті. Суреттеріңіз бар ма жалпы? Әлде тек үйде ғана салып? Жоқ, былай бұрыс үйдесі өз ара салам, былай салған суреттерім. Жақсы, онда мынандай бір менде сізге ұсыныс болып тұр. Ақынсыз, бірақ суырып салма ақындық басқа ғой. Сол осы өнерді сіздің бойыңыздан тексеріп көрсек. Мүмкін жақсы болар, мүмкін көрейік жалпы қызыққа. Қалай? Көрейік, көрейік. Жақсы, ендеше мен екі тармағын оқиын, сіз жалғастырып көріңіз, қалай болады екен. Еңбегінен дәметкен алаңсыз, елден дәметкен жарамсыз. Еңбек етсек, ерінбей биіктерге барамыз. Ух ты, күшті, әдемі. Ақын болу үшін сөздік қорды обязательно кітаптан алу керек па? Иә, міндетті түрде. Кітап оқып отыру керек. Мен қазір көбісі заманына қарай кітап оқымайды ғой. Сондықтан мен кеңес берер едім, міндетті түрде кітап оқыңыздар деп, кітаптың адамға деген берерім ол ғой. Жалпы тек қана қазақ тілінде ғана жазасыз ба? Басқа тілде жазып көрдіңіз ба? Басқа тілде жазып көргенім жоқ, қазақ тілінде жазамын. Күшті. Әрмен қарайғы жоспарларыңыз, алдағы мақсаттарыңыз болса қандай? Енді жалпы болашаққа деген арман, жоспар ол таусылмайды, адамды армансыз адам қанатсыз құспеттен дейді ғой. Сондықтан арманым көп, ең басты арманым қазіргі уақытта мен кітап шығарғым келеді өзімнен. Өлеңдерімді топтастырып, жеке кітабым шығару арманым. Енді ол, енді ондай үлкен арман деп айтпай қояйын, алланың қалауымен бір күні ол жүзеге асады. Күшті, өте күшті. Ал төсбелгіңіз, ол қандай не береді сізге жаңағы? Значимость, я болмаса бір статус па? Енді бұл енді мен алғашқы төсбелгіңіз. Алғашқы төсбелгім ғой, алғашқы куәлігім. Бұл енді менің осы жазушылар одағында әлем халықтары мүше екенімді, жаңа одақтың мүшесі екенімді дәлелдейді. Дәлелдейді. Бұған бір қаржылай көмек, премия түспей ме? Жоқ, қаржылай көмек. Алтыннан істелінген ба? Жоқ, жай әшей. Белгі ғой тек. Өте әдемі, көрсек болама жақында. Әрине. Әлем халықтары жазушыларының одағының мүшесі деген жазу бар. Өте күшті, әдемі. Құтты болсын, өте қуаныштымыз. Сағыныш, жалпы сізбен танысқаным өте-өте қуаныштым. Жалпы осылай толығырақ танысып, білісіп, осындай өнеріңіздің бар екенін біліп танысқаным өте қуаныштымын. Сізге тек болашақта табыстар тілеймін, шығармашылығыңызда табыс болсын, шығармашылығыңыз шарықтай түссін, қаламыңыз ұштай түссін, осындай тек беделіңіз асқақтай берсін, бұйырса кітабыңыздың шыққан сәтін бізбен бірге бөліседі деп ойлаймын, сол сәттерге жеткізсін. Сізге көп-көп рахмет. Рахмет, сізге де көп-көп рахмет. Шақырып жатқаныңызға әдемі сұхбат болды мен үшін. Көп-көп рахмет. Сізге де рахмет. Достар, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Осы видеоның астына лайк басып, пікірлеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Келесі кездескенше сау болыңыздар.